Елімізге әйгілі беделді блогер Мерей Жолшының басы дауға қалды. Дүркіретіп жасаған тойына шақырылған жұлдыздар келгеніне өкініп, наразылығын білдірсе, кейбіреулері сотқа жүгінетінін айтты. Тойға шақырту алған тілшіміз оқиға орнынан. Сүндет тойды барлықтарыңа шақырдық. Енді сүндет той жасайын деп ойладым да, бірақ біз Омарды сүндетке отырғызған жоқпыз. Ән отырғызамыз, мен отырғызамыз деп ұмытып кеттік. Сонымен енді аз уақыт қалды, бір аптаған кезде ертең ол жазылмайды деп ойладық та, сонымен отырғызған жоқпыз. Бірақ Алла қаласа, тойдан кейін отырғызам, оған бөлек той жасаймын шығып. Енді бұл ойлаймын, дәстүрден аттаған ба деп қоямын. Өйткені сүндет той деген сүндет болу керек қой, жас сүндеттелу керек, мұсылман болу керек. Түсіне алмадым мен бірақ жасап жатыр екен тойын. Енді алдам қалған сияқтымыз, өйткені сүндет той деп жасады, бәріміз ақша келдік, қазір берейін деп отырмыз, жартысын бердік бағана да. Жасамау сүндетті, дәстүрден аттаған деп ойлаймын, сүндеттелу керек. Негізі өз ойым қарсымын ондайға, жасамау керек ондай нәрсе. Мерей бауырым бұл дұрыс болмады, енді сүндет той деген сүндет жасау керек еді. Мерейдің өзі сүндетке отырған ба екен? Жоқ, енді сүндет той дегенге келгенбіз ғой, сонау Қызылордадан аттерлеп келіп тұр ғой өзіміз. Сүндет той деп келіп қарасақ, балам піштірмеген, сол күйі тұр, бәрі ештеңе алынбаған. Болмайды ғой бүйтіп істеуге конкретно тазасы. Қаншама жерден келіп тұр, сол непонятка болып тұр. Бұл жалпы андай сияқты ғой, үйлену тойына шақырады да, келсең үйленбегенше ажырасып жатыр ше, сол сияқты ғой, тазасы бізді Надулинас конкретно ше, таза отырғызып тұр ғой. И сол сияқты мысалы да 60 жас деп шақырады, сен 60 жасқа келсең юбилей дегенге, жігіт 31-де ше әлі ше, болмайды ғой олай істеуге. Сүндет па, кесілу керек, 60 жас па, 60-қа толу керек қой тазасы. Мерей Жолшы деген өзіміздің өнердегі бауырымыз, блогер жігіт, сол келгенбіз, енді түсінбей тұрық бізде не боларынан ары қарай. Ыңғайсыз жағдай болды, бірінші рет көріп тұрық бұндай деп. Енді той болғаннан кейін барлығы түсінеді, той жасаған адамдар түсінеді деп ойлаймын. Абыр сабырмен ұмытып кеттік, үлгермей қалдық. Уже кесейін деп жатсақ, уже жазылмайтынын білдік та, содан кейін кестірмедік. Енді тойдың боларынан боларсыз қызық деп түрлі жағдай болады ғой, ондай мындай ханның қызында болып тұрады, ешнәрсе болмайды. Ренжімеңіздер, бұйыртса сүндетке отырғызғанда үйге қонаққа шақырамыз қайтадан. Сол кезде тағы да көрініктеріңді ала келіңдер. Мен бұл тойда Жолшы деген бұл кісілердің үлкен аталары бар, сол кісінің заңды представителімін. Ол кісінің қалдырып кеткен завещаниесі бар, шөберем сүндетке отырғызылған күні мына кейс соған табысталсын деген. Ішінде мынандай сомада, суммасын айта алмаймын. Документте, құжатта бәрі жазылған, тіркелген. Қазіргі таңда мына халық көріп отыр, сүндетке отыру, яғни піштірілу фактісі тіркелмегеннен кейін завещание бойынша бұл кісілерге мына кейсті табыстай алмаймыз өкінішке орай. Сол қазір. Бір минут. Бір минут. Брат, ол есептелмейді бәрі. Ол қазір есептелмейді, сіздер ана кісін тоқтатпасаңыздар, өзі пышақпен кесе салайын деп тұр. Көрімдік Әпшуова, Анатолий Піштіргенов, ПТК арнасы.